Қайырлы күн оқушылар. Бүгін 4-ші сыныптың қазақ тіл пәнінен 115-ші сабақты өтетін боламыз. Тақырып дара және күрделі сан есімдер. Сан есім дара және күрделі болады. Дара сан есім бір сөзден тұрады. Мысалы 5, 10, 2 деген сияқты. Күрделі сан есімдер 2 немесе одан да көп сөзден құралады. Яғни 17, 350, 358 деген бірнеше сандардан тұрса, күрделі сан есім болады. Тапсырма: мәтіннен сан есімі бар сөйлемді теріп жаз. Яғни бізге мәтін берілген, мен астын сызып қойған сөйлем, бұлар бізде сан есім бар сөйлемдер. Және осыларды көшіп жазамыз асты сызылған сөйлемдерді, және осы жерде дара және күрделі сан есімдерді анықтаймыз. 1957 бұл бізде бірнеше саннан құралып тұр, сол үшін күрделі сан есім. 3 қараша бұл бізде бір ғана саннан тұр, сол үшін бұл дара сан есім. 1960 күрделі сан есім. 19 күрделі сан есім. 40 күрделі сан есім. 2 дара сан есім. 17 күрделі сан есім. Келесі тапсырма: берілген сан есімдерді сөзбен жазып, оларды дара немесе күрделі екенін дәлелде. Яғни 7 дара сан есім, 9 дара сан есім, 11 күрделі сан есім, 27 күрделі сан есім, 189 күрделі сан есім, 620 күрделі сан есім. Мына жерде сөзбен жазылған түрлері де және оның дара не күрделі екенінде толық жазылып тұр. Келесі тапсырма: бізге сан есім сызба берілген, яғни сан есім мағынасына қарай заттың санын білдіреді. Сұрақтары қанша, неше. Есептік сан есімдер ешқандай жалғауыз жасалады, мысалы 1, 2 деген сияқты. Реттік сан есім ш жалғаулар арқылы жасалады, мысалы 2, 3, 4 деген сияқты. Дара сан есім бір ғана сөзден тұрады. Күрделі сан есім 2 не одан да көп сөзден құралады. Келесі тапсырма: мәтінді оқып, сан есімдерді сөзбен көшіп жаз. Мәтінді жақсылап түсініп оқимыз. Берілген сан есімдерді сөзбен жазамыз. Мен жазып беріп қойдым, соны көшіп жазсаңдар болады. 1961, 12, 30, 3, 2. Сонымен бірге дара сан есімнің астын бір рет, күрделі сан есімнің астын 2 рет сызу керек. 1961 бізде күрделі, астын 2 сызықпен сызамыз. 12-ді де 2 сызықпен сызамыз. Және 30 2 сызық, 1991 2 сызық, 2 бір ғана сызықпен сызамыз, 3 бір ғана сызықпен сызатын боламыз. Оқушылар, күнделікті тапсырмаларды көріп отырғыларыңыз келсе, каналға жазылуды ұмытпаймыз.